кісілерді дуюфу рахман дейді. Дуюфу рахман деген Алла Тағаланың былайша айтқан кезде, енді тікелей мағынасын айта алмаймыз, бірақ аударған кезде, астарлап айтқан кезде Алла Тағаланың шақырған қонақтары деген мағынаны білдіреді. Міне сол қажылыққа барған кісілер жақсы біледі. Ол жерге кәдімгідей Алла Тағала шақыратын пенделер ғана бара деген. Әйтпесе ондай сапарға шығуға қазір көп қой кісілердің мүмкіншілігі. Неге? Себебі Алла Тағала олардың жүрегіне нәсіп етпеген. Біреулеріне әлі кішкене мүмкіншіліктері болмай жатқан шығар. Бірақ мүмкіншілігі барлар неге бармайды? Себебі әлі Алла Тағала оларға нәсіп етпеген екен. Ал ол жерге баратын кісі Алла Тағаладан шақыру алған кісі деп айтсақ, артық айтқан болмаймыз. Иншалла. Міне осы кісілер де Алла қаласа Дәкенді Хафиз Дінмұхаммед қариді білесіздер, қандай жолда жүрген. Осы мешіттен бастап мынау Саян ағалар қанша көмектесіп Құранды жаттап жүрген кісі. Құранды жаттап бірнеше медреселерге бар. Біздің осы Ақ мешіттің жанындағы медреседе де жатты. Біләліға бар. Қазір де сол Біләлі Алла қаласа жаттап жатыр. Шәкірттердің қасында. Енді мынау Умра сапарына байланысты қазір осы жұмыстармен дайындық жұмыстармен бұл кісі айналысып жатыр. Ертең Умрадан келгеннен кейін тағы да ары қарай жалғастыратын болады. Міне Алла Тағала баршаларыңыздан разы болсын. Қош келдіңіздер. Міне бұл кісілер сынау киелі жерге барып жатыр. Дұға етіңіздер деп Алла қаласа бұл кісілердің де бір ризашылығын алайық. Дұға етіңіздер деген бір сол жерде жүріп бұл кісілер бір рет болса да бір бізді еске алып Раббым Әлшер бауырымызға, Раббым Бәкеңе, Раббым Баукеңе деп бір ниет қылып бір дұға қылса Алла тағала қабыл ету түк те емес. Міне осы кісілерді де біз дұғасын алуға асылуымыз керек екен иншалла. Алла разы болсын. Дастарханға қараңыздар енді. Мынау дастарханға арнайы сіздер үшін жайында. Қазір Дәкенің өзіне де бір-екі ауыз сөз береді. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті мұхтарам жамағат, құрметті қонақтар, баршаңызға ас дәмді болсын, баршаңа Алла разы болсын. Баршаңызға сол нәсіп болатын, бізге нәсіп болып атқан бүгінгі қажылық сапары баршаңызға Умрада одан үлкен де қажылық сапары баршаңызға нәсіп болсын. Бұл нәрсе өмірде неден басталып атыр? Бір кішкентай уақытты жеңетін оқиға айтып берейін. Өмірдің сынағында болмайды, зағиптік құмырды кешпей тұрғанда денім сау кезде, балалық кезде жазып қойған, балалық кезде емес, денім сау кезде біраз ғалымдардың кітабын оқитын тұғым, көзім көретін кезде да. Как можно зарабатывать денег, как можно достичь своей мечты и цели, байлардың, Бодо Шефер, ғалымдардың кітабын, Джон Хеколардың кітаптарын оқитын тұғым деген жұмыс бабын солай етті сол кезде. Сонда бір ғалымның жазып қойғанын бар етті, арман мақсаты жүзге жеткен адам, жетістікке жете алатын адам деп жазып қойған екен. Сөйтіп тоқтатпай өзім жұмыс орнында отырып, жүзден асырып, 127 арман мақсат жазып, сол кезде бала кезімдегі ілімім болатын, армандайтын. Қарилық ілімін оқу деген. Кейін мынау Алланың сынағына түсіп, зағипті құмырға кіріп қалғаннан кейін аяғымнан қайта қалпыма келіп, өмірге қайтып келдім ғой. Өледі деп аурухананың бір шығарып тастады, бірақ Алланың құдіретімен апам тоқтатпай Құранмен дем салдыра берді. Үш рет шілия түсіріп қарияларға дем салдырды. Өледі деген адам, барша адамдар, ағайын туғандардың бәрі келіп, көңілім сұрап бәрі кетіп атыр. Ол кезде бір аяқ бір қолым істемейді, екі құлағым естімейді, тілім күрмеліп қалған, аузымда варенкамен соқ құйылып атыр, жұтқыншақ тамақ істемейді, екі көзім көрмейді деген соңында жатамын. Бірақ есімді 2005-2006 жылғы ғұмырда есімді білмеймін, не өмір сүргенімді білмеймін. Бірақ есім тек қана ойым бір естіген ордабасы мешіт, орталық мешіт естіген еркек адамға намазды тұрып оқу парыз, тұрып отырамаса отырып оқу парыз, отырып оқиямаса жатып оқу парыз, жатып оқиямаса қиялындағы ойымен оқу парыз деген хадисті естіп алып, қиялдағы ойымен намаз оқыған сәттерімде болған сол кезде. Бірақ Алла Тағаланың әмірімен өмірге қайта келіп, аяқ қолым қалпыма келіп, құлағым естіп, күрмелген тілім қайтадан тілім қалпыма келіп, қарындастарым бірақ потеря память болып қалдым ғой, есімді жақсы білмеймін. Бірақ сол арма мақсаттарымды оқып беріп отырғанда 59-шы арма мақсатым қарилық ілімін оқу деп жазып қойыппын да. Бірақ ол қарилықтың не екенін түсінбедім ол кезде мен.
Кейін әрбір болдан шақырып осылай жүріп, өмірге деген ғашықтық, ілімге деген ғашықтық махаббатым оянып, інілерім маған MP3-ға басып әкеп берді, нәбәдан төмен қарай сүрелерді. Бірақ мен өзім шын мәнінде 16-ақ сүре білетіндім сол уақытқа дейін. Сол 16 сүремен кирилский әріппен жаттаған ештеңе білмеймін, бірақ арабша әріпті білмеймін әлі, түспеген арабша әріпке, тәжуитті де білмеймін. Содан кирилский әріппен психологиялық өзім оймен, MP3-мен, электроникамен қалған 36 сүрені толық жаттап біттім, бірақ бәрі қате де қазақша тілмен кеткен. Содан келе-келе Алланың әмірімен ілім деген не нәрсе, инемен құдық қазғандай деген осы екен. 7-8 жерге ұстаз іздеп, ұясын іздеген балапанғыстап жүгіріп, Алланың құдіретімен міне соңғы барып қадамының тірелген жері, Алла қаласа сол жерден хафиз қари болып шығам, және Алла қаласа одан да үлкен дәрежелі жерден хафиз болам деген мақсатпен сол жерден қазір ілім алып жатырмын. Міне ілім алуыма да себепші, қанша қиындықтардан өтуіме де себепші, қанша басыма ауыртпалық түссе де маған көбінесе көңілін аударған, бағанан бері сөйлеп жатқан арасында әзілде болған, тиісіп те қоямын, бірақ екеуміз келісім шартта отырғанбыз. Медреседе бұны күйеу бала деп айтпаймын, ұстаз деп айтамын, өйткені мәртебесін жоғары ұстау керек күйеу балаңды. Пайғамбар да күйеу баланы сыйлаған. Сол үшін алтын өзімнің асыл ұстазым, жаным Еркебұланға бірінші Алла разы болсын деймін. Осы медресе, осы мешітте жүргенде қанша қиындықта болдым. Бір ай ұстазым еліне кетіп қалды, Нұрлан ұстаз, үйленем деп. Ұстазсыз қалдым, қанша қиындықта болдым. Сол жақ ақырында Еркебұлан ұстазым мені жайғастырып, әрбір қиындықта осыған хабарласып отырдым. Бірақ күндердің күнінде ол жақта жағдайым болмай кетті, әбіржіп жатырмын, ұстаздар көңіл аудармай кетті. Бір күні Еркебұлан Шымкентке келіп тұр, Оралда жүрген жерінен. Қайнаға деді маған, бірінші анамның разылығы үшін, екінші сіз үшін Оралдан Шымкентке ауысып отырым деді Еркебұлан. Ауысып сол жерге маған Еркебұлан ақырында қасыма бар, міне қазір осының Еркебұланың етегінен ұстап артынан еріп жүрмін. Мен қашан хафиз болғанша маған жәрдем бересің де, мені хафиз қыласың деп осыған дұға қылып отырмын. Және бүгін осы дастарханға мен немесе әйелім жүгірді деп отырсыздар ма? Жүгірген жоқпыз екеумізде, тек қана бір адамға тапсырдым. Менің өзі дәу жігітті, ол жігітті, бірақ алдымда кішкентай бала сияқты жүгіріп келетін бір бала бар, өзі де Бақытжан деген жігіт, жаным, оған Алла разы болсын, бір нәрсеге мені жүгірткен жоқ. Бәрін өзім дайындай беремін, дәке маған тапсырыңыз деді, бәріне жүгіре берді өзі. Қай уақытта келсең де алдынан жүгіретін жігіт Бақытжан деген бауырым бар, әне Азамат деген жастар қоғам төрағасы бауырым, ол бауырымда қай жерде болса да дәке деп жүгіріп шығатын бауырым бар. Осы жердегі мешіттегі қызметшінің бәрі де маған қызмет қылды, және мына отырған баршаңызды ешқайсысын танымаймын ғой. Танимын мына өзімнің ауылдастарын танимын, өзімнің ішінде енді құрдастарымның ішінде намаз оқитын екі бауырым бар. Сол екі бауырымды танимын. Біреуі қасы қосылып маған Әзірбайжан Абзал деген бауырым бар. Одан Жандос деген бауырым бар, басқасының бәрі ауылдағы тұрғындар, баршасын, басқаның бәрін танымаймын. Өмірде достықпен қарым қатынас жасауыма бағанаға айттым ғой, Ник Вичичтің айтқанда екінші ең маңызды нәрсеге себепші болған сол Құран себепші болды. Солай Құранға қарай талпына бердім. Мен қалай Құран жаттаймын, бірақ мен қазір маған көзім жанарым жарқ етсе Құранның еш әрбі, арабша оқи алмаймын Құранды мен. Өзімнің сол брайлевский формамен, кирилский емес брайлевский формамен дәрісімді жалғастыра бердім, ілімімді игеріп жатырмын Алла қаласа, және осылай осыншама адаммен дос болып отырмын. Кеше телефонда санасам, мен ойымдағы әркімге психологиялық өзім ой бергем, мен беріп жатқан бейне ешкімнің ондай бейнесі ондай емес, әркімге бейне беріп тастағам. Сол бейнелерді есіме алып баршасын тізімге жазып, иншалла осы жаққа бәріңізді асқа шақырдық. Бұл мақсатым баршаңыздың араңызда, бәлкім біреудер ренжітіп қойған шығармын, бәлкім біреуге қарыз шығармын, барша адамға әуелі Алланың алдында кешірім сұрау үшін, және қарыз болсам қарыздарымды айтыңыздар деп айту үшін жинадым жамағатымды да. Бәне бір көрісіп кетейін, бәлкім ол жақтан мен келмей қалуым да мүмкін, бәлкім ол жақтан менің жанарым жарқ етіп келіп баршаңызбен қайта табыс көрісуі мүмкін. Сол үшін бір есім алайық деп отырып, ақырында әйеліміз екеуміз келістік, дастархан жайып бір қонақ қып шақырайық деп. Ұстазымен ақылдасты, міне сол дастарханға бүгін баршаңыз қонақ болып келіп отырсыздар. Алға не мақсат қойсаңыздар, соған Алла тағаладан дұға тілесеңіздер, соған жеткізеді. Осы ілімді не үшін Алладан тілеп жатырмын? Бұл іліммен мен ақша тап, ертең қатым түсіріп 40 жерден ақша табу үшін түсіріп жатқан жоқпын, жаттап жатқан жоқпын, Алладан тілеп жатқан жоқпын бұны. Бұл ақыреттегі менің ата анама тәж кигізетін, 70 адамға мені шапағат шығып жәннатқа баратын несібем. Бір нәрсеге кәміл сенемін,
қорғаушы бір шексіз шебер Алла Тағала зат бар, ол мені барлық нәрседен қорғап жатыр. Еш нәрседе, еш жерде мені қорғап жатқан жоқ. Және сол 127 арман мақсаттың ішінен сол ілімді игергенім үшін достарымды көп болған дұға қылдым. Міне достарым көбейіп жатыр. Және қажылық сапарында арман қылған қажылық сапар шығып жатыр. Адал жар сұрап жатырмын. Мынандай ілімді ұстаздарды, мыналардың еркебұландардың мысалға мен мынау еркебұлан 98% ашық айтқанда болым. Мақтау емес, ақиқат. Оны жасырудың ешқандай ол оған рия болмайды ол. 98% осы Шымкент облысындағы ұстаздардың арасындағы білімі жоғары адамның бірі, осындай адамдардың саусағындағы іліне татым, біліміне татымайын мен. Осылармен Алла Тағала мені дос қылып жатыр. Сендердей иманды бауырлармен дос қылып жатыр. Менің екі жанарым көрмей тұр. Бірақ мына отырған барша жамағат қай жерде тұрамын, қай жерге барамын, не зат керек, ешкім мені тарықтырып жатқан жоқ. Мен соқыр емеспін. Бәріңнің көзің екі екеуден. Осы көздің бәрін Алла Тағала маған, мынаның бәрі сенің көзің деп беріп қойды маған. Міне осы арқылы өздеріңізбен қарым қатынасым күшейіп, достық махаббатым оянып жатыр. Әуелі баршаңызға Алла Тағала баршаңызды өзінің досы тұта берсін, ары қарай достығымыз күшейе берсін. Инша Алла, қажылықтан аман есен Алмас бауырым, некелескен жарым, тағы да бірге еріп жатқан сапарда адамдар аман келсек, тағы да көрісуді нәсіп етсін. Жанарым жарқ етіп келсе, жүздеріңіз көруді нәсіп етсін. Бірақ көп нәрсеге мән беріп жүріп, мына нәрсеге көзім жетті, соңғы сөзіммен тоқтауға рұқсат беріңіздер. Өмірде зағиптық құмырда өмір сүріп жатқан адамдар, үш түрлі адамдар болады екен. Қарап мән беріп қарасам, бұған себепші болып жатқан ілім жолын айттым ғой жаңа әлдегі, ақыреттегі несібем. Бұл дүниеде білім жолы да керек та. Білім, не білу? Шариғатта білесіздер ғой, Құран жаттап жатқан қари жігітті көріп қызғанып қызығып қарауға болады. Екінші, жомарт байды көріп қызығып қызғанып қарауға болады. Сол сияқты мысалға, жомарт бай болу үшін ол байлықты қалай табу керек, адамдармен қалай қарым қатынас жасау керек, оның бәрі ол білім жолы, білу керек өмірде. Ал ілім жолы ақыреттегі несібең. Ілім жолымен ақыреттегі несібеңді жинайсың. Білім жолымен мына дүниедегі жомарт байлардың қатарына қосылып, иманың жоғары болса, Алланың разылығындағы ізгі істі атқарасың. Ал сол сияқты зағиптардың да өз жер бетінде өмір сүріп жатқан үш түрлі сипаты болады екен. Әрбір білім жағымен, ілім жағымен мән беріп жүріп, қосымша көз жеткізген нәрсе мынау болды. Өйткені көп бизнес марафондарға енді ұрланып, арамзалығыммен соқырмын деп корочкамды көрсетіп кіріп кетемін байлардың марафондарына көбінесе, да? Негізі оған маған кіруге рұқсат та жоқ. Менде әшейін ол неде автобуздағы корочка, да? Мен соқырмын десе үндемей бәрі кіргізіп жібереді. Сөйтіп кіріп кетемін, да сол жерде көп тыңдаймын. Діни уағыздар оларда да болады, да уағыз болғанда діннің, Құранның тәртібімен оларда сабақ береді. Соған қарап таң қалдым, да өмірде мынандай адамдар бар екен. Тума соқыр адам болады, әлемді білмейтін адам тума соқыр. Ол туылғанда бірақ келе келе Аллахты танып, иман кетіріп, сәждеге басып баратын соқыр болады. Тума соқырдың ол жер шары домалақ деген нәрсенің не екенін де білмейді тума соқыр адам. Өйткені мен плоский экран деген не екенін білмеймін, көрмегенмін оны. Сол сияқты тума соқыр адамның ішіндегі сәждеге бас бармайтын соқыр болады. Көп естіген хадистерден жинақтап осы үш сипатты белгілеп қойғаным, тума соқыр адам Аллаға иман келтіріп бұл дүниеден соқыр болып өткен адам, ана дүниеде 35 жыл бұрын естіген хадистерім Аллаһтың жүзін басқа адамдардан бұрын көреді екен. Ол адамды, соқырды 40 қадам жетектеген адамға Алла жәннаттың 8 есігін ашып, ақыретте ей құлым, мынау саған жәннаттың 8 есігі ашық десе, құл айтады екен, мен ондай сауап жасамадым ғой Раббым десе, жоқ, сен менің соқыр құлымды 40 қадам жетектедің дейді екен. Сол хадистерді жинақтадым. Міне тума соқырдың да Аллаға иман келтіретін, иман келтірмейтін болады. Иман келтірген соқыр ана дүниеде жәннатқа 35 жыл бұрын Аллаһтың жүзін көруге барады екен. Екінші соқыр, зағип соқыр адамдар болады. Оны ол сипатқа өзімді қойдым. Мысалға мен 26 жастан 25 пен 26 арасында зағип болдым ғой. Зағип болдым, бірақ әлемнің сол уаққа дейін барлық бұны әлемді көрдім. Енді мен зағиптық әлемді көріп жатырмын. Зағиптық әлем деп атқанымыз не? Осы зағиптық құмыр екінші сипаты соқырлардың. Бірақ Аллаға иман келтіріп, Раббымнан дұға тілеп жатырмын. Бірінші дұғамды қатты көзіме тілеп атқан жоқпын. Ақыреттегі несібемді тезірек игеріп алсам деп тілеп жатырмын. Жомарт бай болып атқарам деген соқырларға Қазақстанда ашылмаған медресені ашсам, одан басқа көптеген амалдар жасасам деп ниет қылып жатырмын. Бұл зағиптық ғұмырым. Ал зағиптық ғұмырға кездейсоқ Алланың сынағына түсіп, авариядан немесе бірдеңеден түсіп қалған адамдар болады соқырлар. Олар қиындыққа шыдамай асылып өліп қалады, біреу араққа салынып кетеді. Ал ол адам ақыретте Алланың алдында өзі жауап береді. Үшінші адам тас соқыр деген адам болады. Оларды баршаңыз білесіздер, білмесеңіздер айта кетемін. Тас соқыр кім?
Аллаға иман келтіру керек екенін біледі, сәждеге басы бар, намаз оқып, бес парыздың бәрін біледі, соны біліп тұрып, дүниесі жетеді. Жалқаулық қыл, мешітке барып иман келтірмейді. Дүниеге қатты нәпсісі құмар болып, ана дүниеге оның да бір күні ажалы келеді, ол қайтыс болады. Ақыретке барғанда оның сұрақ жауабы ауыр болады. Тас соқырдың. Ол не істейді ақыретке барғаннан кейін? Сұрақ жауапқа Алла Тағала баршамызды алады ғой. Оның сұрақ жауапқа ол жауап бере алмайды. Дүниені Алланың берген несібесін өзінікі деп санады. Алланың әмірін, парызын орындамады. Ақыретке барғасын оны көрген бір хадис тыңдаған хадисім бар. Доңыз сондай тас соқыр адамдарды көріп, "Я Алла" дейді екен доңыз. "Мені анандай тас соқыр қылып жаратпағаныңа сансыз шүкір" дейді екен Алла Тағала. Өйткені доңыздар топырақ қайналып кетеді, сұрақ жауап жоқ. Қандай адам болса да бұл дүниеден кеткен оның Алланың алдында сұрақ жауабы бар. Олардың ақыретте сұрақ жауап ауыр болады. Біз маңызды бұл жерде отырған ең күрделі, ең бақытты нәрсе біз тас соқыр емеспіз. Бауырлар, кеше менің туылған күнім 9 сентябрьде үйіме бір бауырым келіп кетті. Бұрын оны неше жылдан бері таныған, талай жүрген денсаулығы азамат, бақытжан сияқты здоровый дәу жігіт болатын. Күндердің күні өте берді, арамыз 11 жыл өтіп кетті, бірақ телефонмен хабарласып жүрдім. Сахарный болезнь болып жатыр деді. Үйге қонақ болып келгенде тыңдасам, екі бүйрегі ауырып жүрек, бүйрегінен кеткен. Екі бүйрегі істемейді өз сахар. Сүйекпен тері қалған денеде. Секунд сайын дәрмектек дәрі укол сап отырады, әжетханаға кішілерге шыға алмайды, тамақ тойып жеуге болмайды. Диализге аптасына 2 рет барып, 6 сағат, 4 сағат диализде жатады. Көп рахаттанып жүре алмайды, бір көзі көрмейді, екінші көзі көрмей жатыр. Ана адамды көріп, алақан жайып, "Раббыма, Алла Тағала, мені мына бақытжан сияқты байқұс бауырым, сол аты бақытжан еді. Сол сияқты Алла Тағала ауыртып алды маған, бермей әшейін өтірік соқыр қылып қойғаныңа сансыз шүкір" деп жыладым құптан намазында Аллаға. Бұл мен соны көріп шүкір қылып жатырмын. Сіздер мені көріп шүкір қылып жатсыздар. Мен бағанаға, менен кейінгі, менен де ауыртып алды жүрген адамды көріп шүкір қылып жатырмын. Не бірімізді біріміз көріп шүкір қыламыз. Баршамызға Алла Тағала жақсы күндер нәсіп етсін. Құдай қаласа, аман есен қажылықтан жанарым жарқ етіп келсе, тағы да үлкен, бұл менің бірінші тойым болсын, бұдан да үлкен тойда көрсеміз. Маған қызмет қылған бауырларыма Алла разы болсын, маған қызмет қылып жатқан ұстаздарыма Алла разы болсын. Айта алмаған сөздерімді әлі Алла Тағала жүрегіммен баршаңызға Меккеде дұға тілеп келуге Алла маған әмір етсін. Иншалла. Амин. Ассаламу алейкум ва ассаламу рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум рахматуллах. Құрметті осы тастақынға жиналған жамағат. Мен есім Сұлтанбек болады. Замзам қажылық компаниясының Шымкент қаласы бойынша өкілімін. Осы бір айдай уақыт болды. Осы орталық мешіттен, мынау екінші этаждан ақ мешіттен офисіміз ашылды. Біздің мақсатымыз осы еліміздегі бауырларымызды, қандастарымызды, жерлестерімізді осы умра сапарына аман есен барып, қажылығын орындап, жақсы көңіл күйде қайтуы, тақуалықпен қайтуын соны қамтамасыз етуге тырысамыз. Бізде арнайы үш тілді меңгерген, араб тілін меңгерген, қазақ тілін меңгерген, орыс тілін меңгерген гид жігіттер бар, жол бастаушы, жол серіктер. Ол кісілер өзінің қызметін жасайды. Бізде Аллаға шүкір сапа жақсы, қызмет, сервис. Умра сүннет қажылық міндет дейді ғой. Енді бұл жаңа Абдур-Рашид ағамыз, ұстазымыз айтып кеткендей, бұл умра біз үшін сүннет деген. Енді бұл умраға барған кезде бұл қажылыққа да бір дайындық ретінде де болады екен. Өйткені умра сапарына барған адам осы Арафат жазығын, Мина, Муздалифаны, Сәуір тауын, ең алғаш құран аяттары түскен Хираның көрін Мекке мұкарамды зиярат жасайды екен. Кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның табаны іздері қалған нұрлы Мәдина деген мына орындықта барып зиярат жасайды. Сол жерде тарихи жерлерге, яғни мына Ухуд шайқасы болған жерлер, құрма бағы бар, сол жерлердің бәрін зиярат жасайды екен. Енді ең бастысы бұл жердегі айтатын нәрсе, бұл Замзам қажылық компаниясы осы салада 10 жылдан бері жұмыс атқарып келеді. Осы 10 жылдың ішінде осы умра сапарына апарғаны бар, қажылық сапарына апарғаны бар, соның бәрін қосқанда 20 мыңдай қажыларды жаңағыдай сапарға аттандырып келген болатын. Жалпы біздің компаниямыздың бір ерекшелігі деп ойлаймын,
барша компаниялардың мақсатымыз сол адамдарды, қажыларды аман есен Меккеге, Мадинаға умра сапарын жасатып, қажы сапарын өтеп қайтуға қызмет етіп келді. Сол үшін Дінмұхаммед ағамыз бар. Жаңағы кісінің аты Алмас хан ағамыз. Алла сіздерге осындай бір үлкен ұлы сапарды нәсіп етіп тұр екен. Иншалла аман есен барып, біз үшін, ел үшін, жамағат үшін дұға жасап келіңіздер иншалла. Қағбаны ең алғаш көрген кезде дұға қабылдайды ғой. Қағбаны ең алғаш көрген кезде барынша дұға жасап, елімізге, жерімізге, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп дұға жасай беріңіз. Біздің атымыздан пайғамбарымыз Мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи ва саламға сәлемдер жеткізіңіз иншалла. Сол осы Замзам қажылық компаниясы осы Ақ мешітінің екінші қабатында орналасқан. Баршаңызға көптен көп рахмет. Жаңа номерлер көрсетілген, сол номерлерге, колл-центрлерге хабарлассаңыздар болады. Біз барынша осы қажыларға қызмет біз үшін міндет болып тұр қазір. Иә, сол. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи, алхамдулиллахиллази атамана ва сақана ва джаалана минал муслимин. Джазакаллаху хайран касиран касира кабулу садақа ва дафбала. Аллахумма фазна фаяз мин джамии балаи вал амраз. Аллахумма ихдина ля сиратикал мустақим. Аллахумма джаал хаджана хаджан мабруна ва сайир машкуран. Ва саллаллаху таала ала хайри халқи Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи аджмаин. Аллаху акбар. Ал қабыл болсын иншаа.